шоу! Хабар арнасының басты музыкалық жобасы. Жүрегім жалықтым, мен жалықтым. Дарикорн. Тамаша әсер аламыз деген үміттемін. Көрерменнің жүрегіне жол тапқан танымал әндер. Жаңа форматта. Серік Ибрагимов. Рахмет айтам, әнге жаңа тыныс бергеніңе. Данияр Жұмаділов. Нұрбол хан Шарапов. Байынан кетіп отыр бе. Шоу жасағаныңыз үшін рахмет. Кавер шоу. Сенбі 19:00-де Хабар арнасында. Тауман қайда? Ол бүгін ерте кетіп қалды. Ағаш кесеміз деді ме, егеміз деді ме, әйтеуір бірдеңе деді. Сен де бос жүрмей балам жұмыс жасасаңшы. Ең болмағанда ана университеттің киімдерін аласың. Мен не істеймін? Ауылда жұмыс жоқ қой. Жетеді ауылда жұмыс. Балалармен бірге егістікке барасың. Шөп жина, шөп шап. Жарайды. Сұрастырып көрейін. Болмаса қалаға кете беремін. Қызым, Ботапайын келді ғой қаладан. Би сабағын бастаймыз дейді. Ботапай? Иә. Yeah. Таптым. Нені таптың? Есін жеп, бір жақсы. Не таптың, қызым? Апа не дейді? Мамаң біледі ғой апай не. Сабақ бастаймыз дейді. Уақытын жазып жіберем деді. Дайын бол, жарай ма? Жарайды, анашым. Анашым? Ау. Жарайды, сосын айтам. Қызым, саған не болды? Жайын түше ғой. Жәшім. Жарып. Сен ақша таппасаң, менің атыма несе алайық? Сенің атыңа керек жоқ. Өзім ғам. Маған төмен пайызмен береді. Бүгін инвесторлармен кездесемін. Мүмкін солар беріп қалатын шығар. Иә, берсе жақсы болатын еді. Берсе берсінші. Шығы қызым. Әке. Тоқаным мен. Сен қарастыр жарай ма жұмыстарыңды? Болды. Жүр, Тойжан, бол. Мен танысу әпкен жанымда боламын, танысу әпкен. Жоқ, менің қасымда боласың. Көңілім тыныш болады.
күні бойы жұмысыңда болам ба сонда? Иә, үнемі барып жүрсің ғой. Таңсу апке бағана жазып жіберіпті. Бүгін қалаға қайтады екен. Біраздан кейін үйің кілтін алып келеді. Сол кезде сөйлесесің, жарай ма? Үйіне қайтты ма? Енді келмей ма? Білмеймін. Солай шығар, келеді ғой. Мен оны сағынам ғой. Сағынам. Тойжан, Таңсу апке қалада тұрады. Ол қайтуы керек. Кейін қонаққа келіп тұрады ғой ауылға. Жарайды, бізде қонаққа барамыз, иә? Иә, әрине. Ойыншықтарын бәрін алдың ба? Аяланда шақырамыз, иә? Иә, анасын айтып көрем. Қалайсың? Қайша, жақсы. Өзің қалайсың? Жана, бәрі жақсы ма? Мен түнімен ұйықтай алмадым, білесің ба? Мен түнімен ойланып шықтым. Не болды сонымен, айтқандарына сендің ба? Айданың анасы енді үлкен басымен алдамайтын шығар. Сонау Алматыдан келіпті. Қызының кінәлі екенін мойындап отыр. Кім білер, ойында не бар екен? Қайша, мен неге қайтам? Қадырмен сөйлесем. Егер Айдан айтқандар өтірік болса, онда мен болыстан босқа оны кінәлаған екен. Олайын мен кешірмейтін шығар, ә? Кешіреді, кешірмей қайда кетет дейсің. Жақсы көрсе, кешіреді. Сенің орныңда басқа бір адам болсыншы, тура осылай жасайтын еді. Өзің ойланып көрші, қадыр басқа еркекті көрсе қалай болар еді, а? Сондықтан уайымдама. Сен білесің бе, ол мен қанша сұрады. Жалынды маған, ал мен қарамай кетіп қалдым. Енді бар ол қатты уайымдап тұрмын бар ғой. Ә, Таңсу, бір айда, бір жылда ашуланған екенсің. 15 жылдың ішінде даусың шыққан кезің осы шығар сенің. Сен қайта сабырлы екенсің, сенің орныңда мен болған кезде бәрін талқан шығарады. Мен олай жасай алмайым, Қайша. Мүмкін жасамаған да дұрыс шығар. Мен сабырлы емеспін, сабырлы боламаймын да. Сондықтан да жалғыз басты шығарым. Қайша, енді оның мұнда қатысы қанша? Сен әлі өз адамын табасың. Қайша, мен қазір заттарды жинастырып, киімді киіп шығайын, е? Сосын кілтті көрші атам қызына бере салайын. Жақсы. Күн қатысымай тұрып, екі тастау керек. Ағамына астын жұмсарту керек. Аха, я... Ой, киімді Шарипа, Шарипа, тез қан тоқтатып, қойдан сатып кел. Не болып қысқарам ау? Ой, жарықбай енді қайтып. Жүр, апа, бәрі дұрыс. Апа, тегіне. Жоқ, жоқ, қан тоқтамай, жоқ, жоқ. Ауруханаға бір кезде. Инфекция түсті. Ауруханаға өзім барам, онда өзі болып тұрады. Қалай барасың, мен алып барам. Жоқ, сіздер жұмыстарыңызды сіліберіңізші, апа. Адам мен мезетті шықса деген ғой, ә? Иә. Таман көке! Сәлем. Қолыңызға не? Қолыңызға не бұған? Келіңіз, отырыңыз. Ассалам алейкум. Бәрекем, ассалам. Мен қазір келем. Ауырды ма? Жоқ, ауырды ма? Жоқ, қазір. Әжін танып береді. Талғат, қараш. Екі адам босанған балалар үлкен боп өсіпті. Кейбіреуінің жасы бізден де үлкен ғой. Рабия, шай құйшы өтінші. Ай, қазір. Адам сияқ шай шейші таң ертең егіп. Иә, иә. Таңмен таласып видео көріп кеттің. Енді маған қызық бұл тақырып. Босанғанға дейін, босанған соң не істеу керек, бәрін білуім керек. Анализдің қорытындысы шықсын. Сосын көреміз, эко жасатамыз ба, жасатпаймыз ба. Бәлкім онсыз да болатын шығар. Тал
Рахат, сен мен түсінбейсің. Сезем. Дені сау адамның баласы болу керек. Екі деген оңай нәрсе емес қой. Дайындықты талап етеді. Осы сұрақ сені неге мазаламайды? Мазалайды, Рабия. Онда неге мені қолдамайсың? Жарайды, қолдамай қойшы. Бірақ маған қатты сөйлемеш. Жазғырма мені. Өзің білесің, 10 жыл болды. Бала жоқ. Жатсам тұрсам тек осын өлем. Осы сұрақ сен толғандырмай ма? Рабия, сары уайымға салына бергім келмейді. Бала болса да, болмаса да өмір сүреміз. Осы уақытқа дейін сүріп көрдік қой өмірімізді. Мен олай өмір сүргім келмейді, Талғат. Мен ана атанғым келеді. Екеумізге бала керек. Бала сізге мазар. Біздің мазар дегім келіп тұрма сонда? Мен не айтқым келгенімді сен жақсы білесің. Бірақ біздің үй базар деп айта алмаймын. Мен түсіндім. Қош болды. Есімен ұрсықым келмейді, Талғат. Мен де ұрсықым келіп тұрған шамалы. Қайда кеттің, шай іш. Бізге тамақ көп жеу керек. Дәрі мен дер керек бізге. Кел тағы шай іш. Болды, ішпеймін. Кіріңіз. Айжан. Келіңіз Таңсапке. Сәлем, қалайсың? Саған не болған? Жұмыста жарақатта болдым. Байламайсың ба? Қатты жарақатта болдың ба? Бәрі жақсы. Қаз Айжан әлемдеп таңып жатыр. Бәрі жақсы осыдан болды. Айжан, мен кетіп бір жатырым. Жақсы. Саған үйдің бір дана кілтін беріп кетейін деп келген ғой. Жақсы. Кетіп бір жатырсын. Я үйге қайтып бара жатырмын. Қашан келесің? Білмеймін. Келмейсің ба сонда? Сол белгісіз болып тұр. Қаншама жылдардан кейін сені қайта көргеніме қуаныштымын. Аман жүр. Сен де аман бол. Жарайды, Айжан. Жақсы. Тағы да көрістеріміз. Жақсы болыңдар. Тойжан сағынатын болды ғой сізді. Мен де қап сағынам сендерді. Жақсы болыңдар. Жақсы. Жарай жолыңыз болсын. Таман аға, рұқсат етсеңіз бітіре салайын. Қатты ауырса дәрі ішіңіз. Күнде таңдырып тұруға келіңіз. Әйтпесе инфекция түседі, іріңдеп кетеді. Жақсы, рахмет Айжан. Тезден келемін. Аман болыңыз. Біздің анализдеріміздің нәтижесін білсек деп едік. Рабия, сіздің денсаулығыңыз жақсы. Инфекция бар. Кішкене емделсеңіз, тез уақытта кетеді. Ал жұбайыңызға келетін болсақ, ұрықтарының белсенділігі өте төмен. Балалы болу мүмкіндігі де аз. ЕКГ-ға барып көріңіздер. Қалай сонда? Менің қолымдағы анализ қорытындысы бойынша белсіздік болу ықтималдық жоғары болып тұр. Бірақ бұл нақты диагноз емес. Әлі де тексерілу керек. Бұл сонда неден болады? Бұның себептері өте көп. Жасыңыз, дұрыс тамақтанбау, темекі тарту, алкоголь ішу дегендей. Не істеу керек? Емді неден бастау керек? Біріншіден мен сізді урологқа жіберемін. Сол жерде сізге ем-дом тағайындайды. Мүмкіндік аз болса, ем алып не керегі бар? Талғат, мүлде мүмкіндік жоқ деп тұрған жоқ қой. Емделсек, бәрі мүмкін сол емес пе? Әрине, емделіңіздер, бәрі мүмкін. Ем алу керек екен, сізді жақсы білеміз. Не үшін бердің мына жаққа?
Талғат мырза, ондай жағдай қаншама адамда бар. Мен жай ғана көріңіз дедім. Білем ғой қандай дәрігер екендеріңді. Талғат, кешіңіз. Біз келеміз тағы. Сау болыңыз, рахмет. Сау болыңыздар. Талғат, саған не болды? Не болды маған? Ашуың немнеге дәрігерден аласың? Оның біздің жағдайға түк қатысы жоқ. Бар болғаны бізге көмектескісі келеді. Көмектескісі келетін адам көргенім жоқ мен. Ашуланбаш болды. Одан да ем алудың жолын іздей, қалаға барайық. Қайдағы ем? Рәбия, сен айтқан естіген жоқсың ба не? Біз балалы бола алмаймыз. Балалы бола алмайсыңдар деп бізге ешкім айтқан жоқ. Бар болғаны мүмкіндіктерің аз деді. Екеуінің қандай айырмашылығы бар? Үлкен айырмашылығы бар. Сен бар ғой, сөзді қойда ертең урологқа жазыл. Жазылмаймын. Қалай сонда? Рәбия, жазылғым келмейді. Талғат, қош енді. Жаңа бәрін естедің ғой, біз емделуіміз керек. Құдай жазалайым десе қоймайды екен ғой. Қалайша бізде бәрі керемет болып кетті деп ойлап едім. Бір жағы болмаса әйтеуір бір жағынан шығады екен. Сенің осы ажырасқың келуші еді ғой. Міне сен үшін мүмкіндік. Кетем десең кете бер, мен ем алғым келмейді. Сонда не демексің? Сен айтпап бедің, біздің үйдің ішін мазар деп. Сол мазарға қайтадан оралғың келмесе, мен сені босатам, кете бер. Мен саған ренжімеймін де. Талғат, Рәбия. Таңсу, сәлем, қалайсың? Қалдарың қалай? Жақсы, өзің қалайсың? Менде де бәрі жақсы. Мұнда не істеп жүрсіңдер? Біз сол емделіп жүргеміз ғой, өзің не істеп жүрсің? Мен сол қабылатаға келген, ол қабылатта осында. Ары қарата қалаға қайтам. Дұрыс, жолың болсын. Ауылды ұмытпа, бізге келіп тұр. Міндетті түрде келіп тұрам, ұмытпайым. Жақсы, онда жолың болсын. Аман бол. Рәбия, сендерде бәрі жақсы ма? Иә, отбасылық мәселе ғой. Енді менің ақыл айтқаным қаншалықты орынды білмеймін, бірақ отбасында ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды деуші еді ғой. Біздің ыдыс-аяқ сылдырлап сынатын шығар. Талғат сені жақсы көреді, Рәбия. Есіңде ме, мектеп кезінде ол сен көзін алмай қарап отыратын. Сол көзқарасы әлі де өзгермеген. Иә, Таңсу, рахмет. Жолың болсын, асығып тұрмын. Тойжан қайда? Тойжан есіктің алдында ойнайын деп қалып қойды. Жарайды. Айжан. Ау. Жаңағы адам туыстарың ба? Жоқ. Тойжан көкеміз дегенге сұрап жатқан ба? Туысқандарың шығар деп. Енді үлкенім кісі болған екен, сол айтайды. Дұрыс. Сонда ешқандай жақындықтарым жоқ па? Бұл кішкентай ауыл ғой. Біз бір-бірімізді танимыз. Талман ағамыз сияқты болып кеткен. Осы кісі ғой, біздің атамызға көмектескен. Солай ма? Иә. Ренжімесең мен... Жасайым. Кедері болмай. Айжан, егер қаласаң, Тойжан екеуіңді қабылатаға апарып шығай. Рас па? Рас.
Жарайт. Келдің бе? Иә. Кездесуің қалай өтті? Нашар. Ақша бермейтін болды. Неге? Не үшін бермей? А? Сен бизнес жоспарыңды көрсеттің ба? Иә, оны көрсетудің қажеті болған жоқ. Әй, қарама жат, бас тартты ма не сонда? Ол мені мазақ ету үшін бе? Әлде ақыл айту үшін бе? Не үшін шақырғанын өзім түсінген жоқпын. Шәріп дұрыстап түсіндіріп айтшы. Не деп кеттің? Оның ойынша бауырым бұл ауылға келмеу керек екен. Енді өмір бақи осылай болады. Бізді қош жарайды. Ана баламызға кесір тиіп кетпесе болды. Мен енді не істейін? Жалғыз бауырымды ауылдан қуып жіберейін бе? Қалаға жібере керек еді. Е, қалада не істейді? Кімге қайда барады? Е, осы жерден әрең жұмыс тапты. Ол жақта қайдағы жұмыс? Қойшы, не болды маған айғайлап, мен не істеп қойдым? Ағиля, айналайын, сен түсінші мен. Басқа, басқа, сен бұлай айтпаш, оның түк күнәсі жоқ. Өмір бақи түсініп. Қолыңа не болған? Бәрі жақсы жұмыста, жарақаттап алғам. Сендерде бәрі дұрыс па? Иә, дұрыс. Тауман. Жарайды. Өзім сөйлесем. Тауман. Ата, қалай болдыңыз? Қызым, сен не жүрсің? Мен сол қалаға кетіп бара жатырмын. Сол кетпес бұрын сізді көріп кетейін деп келдім. Жолың болсын, айналайын. Ата, сізге бәрі үшін рахмет. Сауырмаңызшы, иә? Бізді ұмытпай келіп тұр. Келіп тұрам ғой. Сөйт ауе. Бізді қорқыттыңыз ғой. Сен мені кешір. Сен қорғау менің ағалық борышым еді. Сен сол кезде жібермеуім керек еді. Қасыңда болуым керек еді. Жарық, болған іс болды. Бала емес едім. Өзіңді қашанға сабалайсың? Өл өлгенші. Сенді бәрі дұрыспын, неге ақша жедеп үшін?
Биыл егістік дұрыс шықпады. Мен не істейсіңдер? Бидай егу керек шығар. Мені кешірші. Жоқ, сен мені кешір. Мен бәріне кінәлімін. Сенің айтқандарың тыңдамай кетіп қалдым. Сөзіңе сенбедім. Мен бәрін білдірдім. Саған сенбей әлгі әйелге сендім. Сен десең де сенбедім. Жоқ, сенің ешқандай кінәң жоқ. Бәріне бізді ажыратпақ болғандар кінәлі. Ол маған бәрін айтты. Енді мен саған үнемі сенем. Күмәнданбайтын болам. Енді екеуміз бәрін басынан бастайықшы. Әрине. Жаным сол. Сенің орында мен де солай ойлар едім. Бізде бәрі жақсы. Ең бастысы. Біз біргеміз. Енді бізді ешкім ажырата алмайды. Шынымен бізде бәрі жақсы ма? Сен мен кешіресің бе? Әрине. Болды, ұмытшы бәрін. Сен сұмына екі қаңырап бос қалды. Қалай қалдырдың солай тұр. Мен тіпті тамақ ішуден қалдым. Мен саған қазір тамақ жасап берем. Жоқ. Сен шаршаған шығарсың. Жанымда болсаң жетеді. Енді ешкімге сенбеші. Мен жанымда ондай адамдар көп. Мен әлі таңғалып жүрмін. Адамдар қандай? Неге бұлай жасайды? Менің миым жетпейді. Бізде осы не шаруасы бар? Жан, менің құлағанымда талай адам көргісі келеді. Маған тіке шыға алмаған соң, сен арқылы шығады. Ұятсыздар. Сол әйел үшін біз ажырасып кете жаздадық. Оның баласы бар, неге ана баласын ойламайды? Мен оның үстінен арыз жазам. Мен бұны былай қалдырмаймын. Мен жазып қойғам. Тым қатты кетпе, оның анасы, кішкентай баласы бар. Ойым тау. Ескерту алады. Есесіне өзінің орнын біледі. Солай десен, солай болсын. Талғат, қайда жүрсің? Не мына қолыңа не болған? Ештеңе болған жоқ. Қазір қолыңды таңып берейін. Керек емес деймін. Қойш, керек емес. Жара болады. Бола берсін. Ертең Айжанға барамыз. Өлмейін. Талғат, сен неге ішіп алғансың? Саған ішуге болмайды. Кім айтты маған ішуге болмайды деп? Біз емделіп жүрміз ғой. Сен ол емделіп жүрген. Мен емделіп жүрген жоқпын. Неге? Неге осылай істейсің? Қалай? Мен істедім. Тағы да мен кінәлімін ба? А? Тағы да мен кінәлімін ба? Я іштім. Осы өмірімізде болып жатқан оқиғаның бәріне мен кінәлімін ғой. Сен мені сүймейсің, мен сені қинап алдым, оған да мен кінәлімін. Бізде бала жоқ, оған да мен кінәлімін, солай ма? Маған не қыл дейсің енді? Барынша тырысып жатқан жоқпын ба? Сені жақсы көруге, сенмен бақытты болуға, балалы болуға тырысып жатырмын ғой мен. Тырысып жатырмын дейсің ба? Бұдан былай тырыспай қойшы, я. Өзіңді өзің қинама.
ал көке. Эй, не істеп сығалап тұрсын, кел. Қолыңызға не болды? Жұмыста жарақатта болдым. Аурама? Жоқ, қатты аурамайды, шыбын шаққандай. Шыбын шақпайды ғой? Демек аурамайды деген сөз. Өзің қалайсың. Жақсымын, көке. Ау. Ертең мен биік орысына барам, содан мені ал кетесіп бе? Қайда болады? Мектепте. Жұмыстан ерте шықсам ал кетем, е? Өтініш, ал кетіңіз үші мені өзіңіз барып. Жарайды, ал кетем. Сізді шақыр жатыр ма? Оман, жоқ! Е, сен барып ұйықта, мен көріп білін кім екен. Не болды? Саған келдім. Не керек? Құттықтайын. Не деп қуып тұрсың сен? Ей, мен сен бастығым ғой, неге менімен дөрек сөйлесесің, а? Бұл жер жұмыс орны емес. Сен менің үй жағымдасың. Аа, е, дұрыс айтасың. Сен оғи дұрыс айтасың ғой. Рәбия сол үшін саған ғашық қой. Болды, қайш. Ей, Тауман! Ей, тоқта деме! Тыныш. Қуан, менде енді бала болмайды. Рәбиян алып кетсең болады. Талғат, сен қазір масың. Не айтып тұрғанын білмейсің. Тыныш қана қайтшы үйіне. Рәбия уайымдап жатқан шығар. Ей, ол мен уайымдамайды. Мен ешқашан жақсы көрген емес ол. Сен жақсы көрді өмір бойы. Ал мен жазамды алып жатырмын. Түсіндің ба? Болды, қайтшы үйіне. Ей, ей, тоқта деме саған, ей! Е, мен жазамды алып жатырым. Құдай беріп жатыр. Жақын досым түрмеге отырғызып, сүйген қызына үйлендім. Солай болу керек еді. Бәрін басына мастағын келеді. Бәріміз бірге жүрген уайымсыз күндерге барғын келеді, Тауман. Рәбияға бірінші болып сөз айтқым келеді. Тыныш ұйықтағым келеді. Қадыр, таңғы ас дайын. Тездет жұмысқа кешігесің. Кешіксем не болады? Өзім би, өзім қожа. Сен әлі киінбегенсің бе? Сен үнемі жұмысқа асық тұрушы ең ғой? Енді асықпаймын. Біз бәрін басынан бастаймыз деп келістік қой. Мынау жаңалық қой, Қадыр жұмыстан бұрын мені бірінші орынға қоятын болды. Мені мазақ қылып отырсың ғой, а? Әрине. Айтпақшы, кешке көрмеге барамыз ғой. Райша айтты ма? Айтты. Дайын отырасың ғой. Келіп алып кетем. Сосын саған тосын сыйым бар. Қандай? Кешке көресің. Қадыр айтшы енді. Айтсам, оның несі тосын сый? Жарайды. Ал тамақтан. Қалай болыпты? Керемет. Үйдің тамағы дейтін бөлік қой. Қалай болып жатыр бәрі? Бас картинамыз келді. Қазір үлеміз, оны таймыз. Бар
барлығын тағы бір рет тексеріп өтіңдерші. Әрине, өтінем. Әрине. Қонақтар кешкі жетіде жиналады. Оның алдында ертерек журналистер келіп, сұхбат алады. Дайын болу керек. Жақсы. Сосын тазалаушыға еденді тағы бір рет сүртіп алсын деп айтыңдарш. Жақсы, ойымдамаңыз бол жағым. Шақырған қонақтардың бәрі келеді ғой, е? Айтқан қонақтың бәрі келеміз деп айтты негізі. Жауап берді. Жауап берді, келеді. Жақсы. О, Алла, осы көрмені әдемлеп тұрып өткізіп алсақ қой. Сосы қалған күндері бір мәнсі болар. Еш ойымдамаңыз, біз дайынбыз бәріне. Бәрі ойдағыдай өтеді. Жарайды. Онда мен сыртқа шығып дайындалып келейін, е? Жақсы. Дәл. Кешке көрсеміз. Бүйірдісі көрсеміз. Ажаттай, Сағи, қалдарың қалай? Анашым, жақсы. Сіз үйге келгенсіз бе? Иә. Yeah. Анашым, сізді сағынып кеттім. Үйге қайтқым келіп жүр. Кішкене шыдаңдар енді. Курстарың бітсін. Енді келмеймін. Келесі жолы өзім ертіп барам сендерді. А, не істеп жатсыңдар? Тамақтарың тоқ па? Ет жегім келіп жүр. Жылқының етін сағындым. Біз барғанда пісіріп қойыңызшы. Ұшақтан түсе сала жейсің. Әуежайға алып барам. Ой, Сағи, қойшы. Балаңыз жылауық екен. Енді мен де сенімен келмейм. Ажартай, енді бауырыңа қарайлап қой. Ол деген кішкентай ғой әлі. Иә, ойындамаңыз. Тамағымыз жақсы. Сіз не істеп жатырсыз? Кешке әкелеріммен көрмеге барам. Соған көйлек қарап жатырмын. Сендерге көрсетейін, иә? Қайсы жақсысын айтыңдар. Жарайды. Иә, қазір. Талғат. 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 Алло. Айша. Әбе, не болды? Неге жылап тұрсың? Біз... Талы дегеніз. Оған не болды? Екеуіне не болған? Айтсаңшы енді. Біз ажырасатын болдық. Сен келші. Мына үйде жалғыз болғың келмейді. Қазір кішкене күте тұр. Қадыр Сапарұлы, міне кофеңіз. Бүгін заңгерлермен кездесуіңіз бар. Аха, жақсы, есімде. Бүгін тағы неше кездесуім бар, алты болмай шығып кетуім керек. Бүгін көрмей екені есімде, қалған кездесулеріңіз беске дейін. Жақсы, айтпақшы Айзада, үйге кіріп жібер. Таңсу ханым келді ме? Татуласқандарыңызға қуаныштым. Түсінбедім. Жіберем. Жақсы. Бара бер. Алло. Қалайсың? Жаман, Қадыр. Неге не болды? Неге хабарсыз кеттім? Мен мына жақта хабарсыз отырмын ғой. Ренжімеші. Уақыт болмай кетті. Үйге таңсу келді. Сол себепті үйден шығады, хабарласа да алмадым. Қадыр, енді үнемі осылай бола ма не? Жоқ. Бәрі бұрынғыдан да жақсы болады. Түске қарай әдеттегі жерде кездесейік. Мен саған барлығын түсіндіремін. Жарайды. Кездескенше жаным. Не болды? Талғат кетіп қалды. Бәрі бітті. Қайда кетеді, жүрген шығар?
келмей. Кеше кетіп қалды. Ажырасамыз деді. Не үшін ренжісіп жүрсіңдер? Кеше дәрігерге барғанбыз. Балалы болу мүмкіндіктерің аз деді. Бар мәселе Талғат деген. Соған ашуланып кетіп қалды. Қасы медицина дамыған заман ғой. Бір емі болар. Мен де солай дедім. Бірақ Талғат көнбеді. Көнбесе көндір. Енді өзің ойлаш. Талғатқа ондайды есту оңай ма? Еркекке ондайды есту қиынның қиыны. Дәрігерлер не дейді? Емделсеңдер, мүмкіндік бар. Енді ондай болса жақсы ғой. Сен де бір адам шошытып. Білмеймін ғой. Оянсам Талғат жоқ. Да қаңырап тұрған үйде көріп кеттім. Көші жетті жыламаршы. Ойымдама. Бәрі жақсы болады. Ажырасып кетсем қайда барам? Атанамның үйіне сыймаймын ғой. Ешқашан ажырасамыз деп маған айтпаған. Естігенімде қорқып кеттім. Ажыраспайсыңдар. Талғат сені жақсы көреді. Мен сенің балалы болу деген шешімге қосылам. Өткені өзімде содан ажырастым ғой. Бала деген бақыт. Білем. Бірақ енді не істейм? Балалы болу деген бала туу емес қой. Тіпті болмай жатса баланы асырап ал. Қош. Ке? Отбасыңды сақтағын келсе, қолыңнан келгеннің барлығын істе. Талғат не дейткен? Туу адамның ашуына тимеші. Келсет қайда барады? Қайда кеттіген, а? Ермекте шығар. Ой, жүрегім. Айтам мен қазір оған. Айт, бәрін айтып айтып тастап етіне. Жүр.